бір үйдің баласындай. Таныстық ойындары. Оқушыларда өзара жылы түсіністікпен қарым-қатынас болу үшін психолог ұстаздар ойындар жүргізеді. Мектеп мұғалімдері оқушыларды 6 топқа бөліп, шешендік өнер, тайм-менеджмент және тағы басқа топтарда семинар жүргізеді. Тәжірибе алмасу. Әр мектептің президенттері өздерінің жақсы тәжірибелерімен өзара бөліседі. Оқушы дауысы, оқу-тәрбие жұмысын дамыту бойынша ұсыныстар. Жұмыс БОО жобасы бойынша жүргізіледі. Өзекті сұрақтар құрастырылып, олармен жұмыс істеу үшін президенттерді топтарға бөлу. TEDx NIS. Президенттер топтық жұмыс нәтижесін TEDx форматында аудиторияға таныстырады. Әрбір спикерге тыңдармандар 3 сұрақтан қоя алады. Әлеуметтік жобаларды талқылау. Айылдама форматында 10 күн атана жұмысында, 2 апта ауылда, туған елге тағзым, телестудия, 100 кітап, 100 күйдің тарихы, Қазақтың 100 әні, қоғамға қызмет жобаларының маңыздылығын оқушыларға көрсетеді және аталған жобаларды дамыту бойынша идеялармен бөліседі. Квест. Назарбаев зияткерлік мектебіндегі жобалар әлемінде 100 оқушы, 100 кітап, Қазақтың 100 әні, 100 күйдің тарихы, туған елге тағзым жобалары бойынша арнайы даярланған квест кабинеттерді аралайды.